Сонымен қатар қызметкерлер жүргізушілерге көлікте өрт болған жағдайда қандай шара қолдану керектігін айтып, төтенше жағдай орын алғанда 101-112 нөміріне хабарласу керектігін ескертті. Жүргізушілерге автокөліктегі өрт қауіпсіздігі бойынша жадынамалар таратты. Мұнайлы ауданында жылыту маусымы басталғалы адамдардың улану бойынша 2 жағдай тіркелді. Әзірге тұрғындардың неден жапа шеккені белгісіз. Тиісті органдар газдан немесе астан уланғандығын анықтап жатыр. Ал төтеншіліктер осында оқыс оқиғалардың алдын алу үшін Батыр ауылы тұрғындарына түсінік жұмыстарын жүргізді. Мұнайлы ауданы төтенше жағдайлар басқармасы және мамандандырылған жасақтың қызметкерлері бірлесіп Батыр ауылын аралады. Олар әр үйге кіріп, тұрғындарға көмірқышқыл газын анықтайтын құрылғыны орнатудың маңыздылығын түсіндірді. Өйткені ауданда жылыту маусымы басталғалы 2 улану жағдайы тіркелген. Адамдардың тұрғын үй секторында улы және табиғи газбен улану фактілерін болдырмау рейдтік шараны ұйымдастырушылардың да үй иелерінің міндеті дейді олар. Биыл енді осы жылыту маусымы басталғаннан бері ауа райының күрт өзгеруіне байланысты 2 оқиға осы Мұнайлы ауданы бойынша тіркелді. Енді бұл болған 2 оқиға қазіргі таңда дәрігерлер анализдің қорытындысы бойынша бізге толық ақпарат береді. Яғни бұл улы газдан ба немесе тамақтан уланды ма, сол туралы ақпаратты анализдің қорытындысы дайын болғаннан кейін ғана береді. А қазір енді осы газдан уланудың алдын алу мақсатында осы тұрғын үйлерге кіріп жеке-жеке түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Батыр ауылының кейбір үйлерінде улы газды анықтайтын құрылғы бар болып шықты. Алайда үй иелері қауіпсіздік қондырғысын аса қажетсінбейтін сынды қорабынан шығармай сақтап қойған. Осы тұста төтенше жағдай басқармасының қызметкерлері газдан уланудың алдын алатын бұл дүниенің жұмыс жасау тәртібі мен дыбыстық дабыл кезіндегі әрекеттерін көрсетіп берді. Енді міне балдарымыз келіп отыр, газ құбырларын тексеріп, электр желісін тексеріп, халықтың денсаулығына келешекте мына әртүрлі қиын жағдайлардың болмауы үшін өздерінің міндеттерін осы халыққа жеткізу үшін келген екен. Бұларға жұмыстарында табыс тілеймін. Халқым, елім, енді қалған жағыңызда әркім өзінің отбасында аманшылық болу үшін газ құбырларын, электр желілерін сауатты пайдалануға Алла көңіл бөліңдер. Тұрғын үй секторындағы жылыту қазандықтарының қауіпті тұстары туралы құтқарушылар жиі айтады. Бірақ тұрғындардың көпшілігі мәселемен бетпе-бет келмейінше алдын алу шараларын қабылдамайды дейді мамандар. Қауіпсіздік құрылғыларын дер кезінде қолданып отырса, оқыс оқиғалардың орын алмасы анық. Шараның мақсаты да осы болды. Абзал Ақиқат, Амангелді Тұрахмет, Дидар.